А мы продолжаем эфир. Аида, кезек сенде. Рахмет, Ирина, кеш жарық. Хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Алматы облысы Талғар ауданында 10 жастағы бала мектептегі буллинг деңгейін өмірімен қоштаспақшы болды. Бір ус дәрі ішіп анасына қалдырған хатында ол не жазған? Баланы мұндай жағдайға жеткізген кінәлілер анықталды ма? Тайландта италиялық азамат тұрып соғып азаптап 12 миллион теңгесін алды деп айыпталған 3 отандасымыздың тағдыры не болмақ? Осы іске қатысты Сыртқы істер министрлігі не дейді? Шымкенттегі мал дәрігерлері бос уәдеге тойдық деп шу шығарды. 109 мыңға біз емделеміз ба, жоқ бала шағамыз асыраймыз ба. Әкімдік олардың мәселесіне неге құлақ асқысы келмейді, бүгін тағы қандай сылтау айтып отыр. Ақмола облысында ала жаздай тамшы су таппай құрғақшылықтан қиналған диқандардың егістігін енді ақбөкендер таптауда. Жылдан жыл мына диқтың басы көбейіп жатыр. Соған бірдеңе істеу керек. Үкімет көмектесу керек. 200 мыңға жуық киіктен келген шығын қандай? Диқандардың мәселесін кім шешіп береді? Еліміздің үш жігіті Тайландта италиялық азаматты ұрып соғып, оның 12 миллион теңгесін, паспорты мен банк картасын және қымбат бұйымдарын алып кетті деп айыпталуда. Шетелдік ақпарат құралдарына сенсек, олардың ресейлік спортшы және оның бауырымен бірлесіп қылмысқа барғандығы айтылуда. Күдіктілер Пхукет қаласындағы демалыс орнында әлгі азаматты бірнеше сағат бойы азаптап, қаржы сақтаулы сейфі мен компьютерлерінің банк картасының құпия сөздерін айтуға мәжбүрлеген. Қарақшылар қолдарына іліккен олжаларына қанағат етпеген сыңайлы, мұнан соң олар Дубайға ұшып барып, италиялық азаматтың сейфінен 40 мың, банк картасынан 16 мың евро жымқырған. Тайлық полицейлер қылмысқа қатысы бар делінген ресейлік спортшымен оның бауырын тұтқындаған. Ал күдікке ілінген қазақстандықтар туралы нақты дерек айтылмайды. Қазақстан Республикасының Сыртқы істер министрлігі бұл ақпаратты растамады да, теріс деген де жоқ. Министрлік өкілі мұндай мәліметтің ведомствоға түспегенін мәлімдеді. Біз әзірге Тайланд билігінен бұл туралы ресми ақпарат алғанымыз жоқ. Біз тергеу ісімен айналыспаймыз. Біз құқық қорғау органы емеспіз. Біз тек шетелдерде өз азаматтарымыздың құқықтарының бұзылмауын қадағалаймыз. Тіпті ол қылмыскер болса да. Елімізде қылмыс жасап деген күдікпен 2372 адам іздеуде жүр. Бас прокуратура өкілдерінің мәліметінше олардың 510-ы алаяқтық, 318-і ұрлық жасаған деген күдік келінген. Ал адам өліміне қатысы бар деген 146 адамға іздеу жарияланған. Қашып жүргендердің ең көбі Алматы қаласынан екен. Мәселен, мегаполисте іздеуде жүргендердің саны 514. Одан бөлек Астанада 185, Шымкентте 155, Алматы мен Қарағанды облыстарында 140-тай сезікті іздеу жарияланған. Жалпы елімізде іссіз жоғалып кеткен азаматтардың саны 11 мыңға жуықтаған. Олардың 77% 30-49 жас аралығындағы ер адамдар. Ақмола облысында 2 жылдан бері жүк көліктерін заңсыз тіркеп, мемлекетке 700 миллион теңге көлемінде шығын келтірген қылмыстық топ әшкереленді. Олардың қатарында мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері де бар. Облыстық қаржы мониторингі департаменті Көкшетау қаласының халыққа қызмет көрсету орталығына тексеріс жүргізген. Нәтижесінде ондағы мамандардың Еуропадан әкелінген 100-ден астам көлікті заңсыз тіркегені анықталған. Орталық қызметкерлері автокөліктерді алғашқы тіркеу үшін сыйақы жалған төлем құжаттарын жасап беріп отырған. Қазіргі уақытта тергеу амалдары басталды. Аталған фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды және күдікті адамдарға қатысты сот қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берді. Шымкентте жалақыға жарымадық деген мал дәрігерлері әкімдіктің алдына жиналды. Олар бір жылдан бері еңбекақыларын көтеріп талап етіп, жауапты басқарманың табалдырығын тоздырғандарын айтады. Алайда мәселе сол күйі шешілмейді, ал мардымсыз табыспен әзер күн көріп жүрміз дейді. Ең сұрақсы еңбекақыны еселей алмай отырған шенеуніктер тамыз айында тіпті бізге бір тиынды төлемет деп наразылық білдірді. Әріптесім Назерке Күбасова тараптарды тыңдап келген еді.
Айлығын ала алмаған Шымкенттің малдарыгерлері жалақы мәселесін жырлап жүргенімізге жылдан асты дейді. Алайда шенеуніктер еңбекақыны еселемек түгілі тамыздың айлығын бермей қорғылып отыр деп ашулы. Жиналғандар басқа облыстың ветеринарларымен салыстырғанда ең төменгі жалақы алатындарын да айтты. Бізде өте төменгі жалақы. Басқа облыстармен, басқа мегаполистермен салыстырғанда біздің еңбегіміз төмен, айлығымыз. Өте төмен болған екен, бұл айдан айға жалақы жетпейді. Оның үстіне мына алып атқан кредитіміз бар. Қазір 1,5 ай болды, айлық алған жоқпыз. Мысалы, осы бүгін 12-сі болатын болса, айлық жоқ. Шымкентте ветеринария басқармасына қарасты 85 мал дәрігер жұмыс істейді. Мамандар ит, мысық сияқты үй жануарларынан бастап, төрт түлікке салынатын вакцина денсаулықтарына зиян тигізіп жатқанын айтады. Алайда соған қарамастан емге берілуі тиіс қаржының бір тиыны да төленбеді дейді. Бізде ешқандай лиш пособия деген бізде жоқ, ешқандай. Бұл өмірімізде ондай лиш пособия деп алып көрген емеспіз. Қайта наоборот, сол алатын бір айлығымыздан жаңа 119 мыңнан 10 мың теңге қысқартып бергенде 109 мыңға біз емделеміз ба, жоқ бала шағамыз асыраймыз ба. Организмге зиянды тірі вакцина, жартылай өлтірілген вакцина, өлтірілген вакцина болады. Әртүрлі вакцина болады, вакцинамен жұмыс істейміз да. Ол бүкіл организмге зиян. Жиналған бұқара басшылық бұған дейінде айлықты осылай әкімдік алдында наразылық білдіргесін бірақ көтергенін айтады. Алайда берілетін 100 мыңнан аса теңгенің қазір құны қалмағанын алға тартады. Әкімдік өкілдері болса, тамыз бен қыркүйек жалақысы бірге беріледі дейді. Тамыз айында мысалы қаралған іс-шара жұмыстары, мына қаралған ақша өзі соған ғана жеткілікті болғандықтан олардың айлығына төлейтін жаңа суммамыз жетпей қалған. Сол себепті бұларға уақытында төлемей, сөйтіп осы сентябрь айында бүкіл жаңа айлық жаңағы қосатын қосымшалармен төлеу жоспарланып отыр. Жауаптылардың кезекті уәдесіне сенсек, жалақыға жармаған шымкенттік малдәрігерлердің айлығы қаңтар айынан бастап көтеріледі. Оған дейін жергілікті мәслихат депутаттарының бірауыздан берілетін дауысын күту керек. Зерке Күбасова, Елдар Жунусканов, Информбюро. Алматы облысында қатарластарынан қорлық көрдім деген 10 жастағы оқушы бір уыс дәрі ішіп өзіне қол жұмсаған. Ал мектеп басшылығы бұл сұмдықты сыртқа шығармау үшін ақша ұсынды дейді жәбір көрген баланың анасы. Қазір Талғар ауданында болған жағдайға байланысты оқу ағарту министрлігі жанынан арнайы комиссия құрылып, кешенді тексеріс басталды. Ал облыстық прокуратура өкілдері білім бөлімінің басшысынан бастап, мектеп әкімшілігі, сынып жетекшісімен психологтарды да жазалауға ұсыныс енгізді. Бес ағаштағы бастау сынып оқушыларының бұзықтығы, анығы буллинг бір баланы ажал құштыра жаздады. Әсем Беғалиеваның айтуынша, оның баласын сыныптағы бір топ бала отырса опақ, тұрса сопақ етіп тілдеген, тіпті аузын буып, қинап тәтті де жегізген, қала берді төпеліп күн көрсетпеген дейді. Мұндай қорлыққа шыдамаған 4-ші сынып оқушысы бір уыс дәрі ішіп, өзіне қол салуға бел буған. Ол болған жайды баяндап, анасына хат қалдырып үлгерген. Үйге келсем, балам есінен адасқандай меңзең күйдекен. Дереу ауруханаға апардық. Асқазанын шайып, қажетті емдом қабылдадық. Қазір баламның психологиялық күйі нашар. Оның зәбір көріп жүргенін қанша айтқанмен мектеп әкімшілігі тиісті шара қолданбады. Қорлық көрсеткен балалардың ата-аналары болса, өзіме арыз жазбақшы. Оқушының қоштасу хатында жазылған жағдай бойынша қазір егжей-тегжейлі тексеріс басталды. Қорлық көрдім деген баланың анасы мектеп әкімшілігі істі жылы жабуға жанталасып жатқанын айтады. Тіпті ақша беріп арызымды алуға көндіріп көрді дейді. Алайда директор бұл айтылғандарды түгелдей жоққа шығарды. Хатта баяндалған балалар арасындағы буллингті бейне камерадан да байқамадым дейді. Мүмкін емес. Ақша сұнған дегенді естімеппін. Ол жағдай дәлелденбеді. Ата-ананың да айтқанының дәлелі болмай тұр. Мектепте ол жағдай болса, біз еститін едік, көретін едік. Себебі жаңа камерадан көріп тұрсыз, баланың кабинеті дәл дәретхананың қасында. Сондықтан да оны байқамау мүмкін емес еді. Шу шығып, арты у шығып кеткен ауылдағы жағдай білім басқармасы, тіпті оқу ағарту министрлігінің құлағына да жеткен. Полиция департаменті қазір суицидке итермелеу бабымен қылмыстық істі тергеуге кіріскен.
қазір комиссия құрылды, мектепке міндетті түрде тексеріс жүргізіледі. Егер де енді ол шөп жер соқпаса шөптің басы қимылдамайды. Яғни факт балаларды енді ол зорлық зомбылық емес, ұрып-соғу емес, енді бала арасындағы жанжал төбелес болған шығар. Бірақ бұл жағдайдың бар зерттеледі, зерделенеді және осындай жағдайға жеткізген үшін тиісті адамдар тәртіпті жазаға тартылатын болады. Шамадан тыс дәрі ішіп, делсал күйде қалған бала тиісті ем-домын алған. Жағдайы жаман емес. Дейтұрғанмен психологиялық соққы алғанына алаңдаймын дейді анасы. Ал облыстық прокуратура өкілдері салғырттыққа жол берген жауаптыларды жазалауға ұсыныс енгізді. Бұл тізімде аудандық білім бөлімінің басшысы, мектеп директоры, сынып жетекшісі мен психологтар бар. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ Бюро. Алматы облысында құны 8 миллиард теңгеден асатын мектептің құрылысы басталып, алдына ескерткіш тас орнатылды. Жауапты мамандар мұнда оқушылар үшін барлық қолайлы жағдай жасалады деп отыр. Өйткені білім ордасы соңғы заманауи жабдықтармен қамтамасыз етілмек. Жекелей жобаның барлық жұмысы аяқталғаннан кейін мемлекет меншігіне өтетін болады. Ал онда кімдер оқиды және қашан ашылады, толығырақ келесі сюжеттен көріңіз. Алматы облысында білім ордасының жетіспеушілігі басты мәселелердің бірі. Себебі қазіргі уақытта жалпы білім беретін 51 мектепте оқушылар үш ауысыммен оқуға мәжбүр. Сол себепті облыс әкімдігі бұл қиындықты шешу үшін отандық кәсіпкерлер мен меценаттарды жайлы мектеп жобасының аясында оқушылар үшін қолайлы білім ордаларын салу туралы ұсыныс айтқан. Өйткені бізде жыл сайын 10 мыңнан 15 мың балаға дейін оқушылар саны көбейеді. Тек осы ауданда бізде 55 мың оқушы бар. Жайлы мектеп жобасының аясында 53 мектепте салайын деп жатырмыз. Бүгін биыл жартысын бастаймыз. Оның үстіне 16 мектеп бүгін тағы да салынып жатыр. Заманауи үлгіде салынып жатқан мектептің құрылысына 8 миллиард 100 миллион теңге бөлінген. Бұл жобаны Верни Капитал компаниясының қолдауымен Болат Өтемұратов қор арқылы Форте Банк қаржыландырады. 900 бала арналған білім ордасының ішінде сабақ оқитын спорт залдар мен ойын алаңдары, шеберханалар қарастырылған. Сонымен бірге шығармашылық студиялар да болмақ. Форте Банк өзінің әлеуметтік жауапкершілігі аясында мемлекеттік қолдауға шешім қабылдады. Яғни Алматы облысындағы халық тығыз қоныстанған өңірге жаңа мектеп салып беріп жатыр. Одан бөлек бізде білім ғана емес, спорт саласында да көптеген қайырымдылық демеушілік жобаларымыз жетерлік. Қазіргі уақытта мектептің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Жауапты мамандар келер оқу жылына толықтай дайын болады деп сендірді. Бұдан бөлек халықаралық стандарттарға сай заманауи білім ордасы Алматы облысының Шелек ауылында да салынып жатыр. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информ Бюро, Алматы облысы. Назарларыңызда Информ Бюро. Ақмыл облысында 80 мың гектар егістік алқабын ақбөкендер таптап тастаған. Соның кесірінен Егіндікөл, Атбасар, Жақсы, Қорғалжын, Целиноград және Жарқайың аудандарының диқандары қыруар шығынға ұшырағандарын айтады. Қазір өңірде 200 мыңнан артық ақбөкен алқаптарда ойқастап жүрген көрінеді. Оған қоса қазір ала жаздай жаумаған ақ жаңбыр толастамай, диқандар еккен арпа бидайымызды жинай алмай отырмыз дейді. Көктемгі егістік жұмыстарына миллиондаған қаржы жұмсаған шаруалар енді қайтпек, әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы анықтап көрді. Атбасар ауданындағы диқандар ақбөкендерден 4 жылдан бері зардап шегіп келе жатқанын айтады. Ала жаздай тер төгіп еккен арпа бидайымызды топтасқан гектер бір сәтте жапырып өтеді. Салдарынан еңбегіміз заяға кетті дейді. Жылдағы қиындық осы деген шаруалар мәселені ауыл шаруашылығы басқармасы мен жауапты министрлікке талай рет жеткіздік. Алайда еш нәтиже жоқ деп отыр. Біз биыл мінекей 30 мыңдай ектік. Енді жаздай жаңбыр болған жоқ. Оның үстіне мінекей биыл киік көп келді, өте көп келді. Биыл енді содар бізде 5400 гектар басып кетті. Бұлай орша айтқанда патравили дегенде. Соған енді қазір 20-сынан бастап мінекей жаңбырдар жүріп отыр. Егінді жинай алмай жатырық. Жыл сайын списывать деп отыр. Бізге ешқандай көмек жоқ одан. Қалай әрмен қарай өмір сүруге? Жылдан жыл мына киіктің басы көбейіп жатыр. Соған бірдеңе істеу керек. Үкімет көмектесу керек, хотя бы пролонгация жасау керек.
Ақмола облысы ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше, бұл облыста барлығы 77 мың гектарға жуық егістік алқабы зақымданған. Оның басым бөлігі бидай екен. Ал 23 мың гектар алқаптағы егін толығымен жойылды. Облыс диқандары ауыл шаруашылығына тағайындалған жаңа министрден көп үміт күтеді. Мәселемізді түбегейлі шешет деп сенеді. Ал орман шаруашылығы инспекциясы ақбөкендерден зардап шеккен диқандарға қолдан келген көмекті көрсетеміз деп отыр. При необходимости в регионы. Өңірде ақбөкендер көп таралған аудандарға көмек көрсетіліп жатыр. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі инспекциясы қосымша экипаждар жіберді. Ақбөкендердің санын реттеп мәселені шешу үшін халықаралық сарапшылар тартылды. Экология және табиғи ресурстар министрлігі де киіктердің санын реттеу туралы мәселені қарастыруда. Әкімдіктегілер ақбөкендерге тосқауыл қою біздің міндет емес деп отыр. Ал киіктерден шығынға батқан шаруаларға өтемақы беріле ме жоқ па, ол жағы әзірге белгісіз. Айгүл Мырзағалиқызы, Информ бюро, Ақмола облысы. Елімізде дәрумен ретінде биологиялық белсенді қоспаларды оңды-солды тұтынатын тұрғындар көбейіп барады. Бірақ дәрігерлер бұл өте қауіпті деп дабыл қағып отыр. Айтуларынша, белсенді қоспаларды шектен тыс қолдану онкологиялық аурулардың асқынуын алып келеді. Ал медициналық сарапшылар Денсаулық сақтау министрлігі бұл мәселеге ден қойып, биологиялық қоспаларды қолдану жүйесін бір ретке келтіретін кез келді дейді. Яғни мұндай дәрумен ұнтақ түрлерін дәріханаларда тек дәрігердің рецептісімен сату ұсынады. Биологиялық белсенді қоспалар соңғы кездері Қазақстанда кең танылып, тіпті дәріхана сөрелерінде де самсап тұр. Капсула, ұнтақ, тұнба, бальзам және сироп түріндегі мұндай препараттар дәрігердің нұсқауынсыз емін еркін сатылады. Жарнамасы жер жаратын биоқоспаларды көпшілік дәрумен ретінде тұтынады. Қолдануға ойым бар. Бұтса, мысалға, бұтса, креатин, гейнер, протеин осылай түр-түрге бөлінеді. Бұтсадан басы, мысалға. Мен естідім, жаман дейді, оны болмайды нетуге. Мен айтам, анау, өзіміздің анау айранымыз, кефиріміз, тағы немене бар, қымызымыз. Кім жасалған, немесе оны, қайда жасалған оның барлығымыз, ешкім білмейміз ғой. Сол себепті менше ол зиян деп санаймын. Мамандардың айтуынша, қазір ел тұрғындарының жартысына жуығы белсенді қоспаларды қолданатын болған, бірақ мультивитаминдерді бақылаусыз қабылдаудың зияны туралы бас қатырмайды дейді дәрігерлер, және биоқоспалар адамды емдемейді, тек аурулардың алдын алу құралы екенін айтады. Техникалық регламенттер талаптарына сай барлық биологиялық белсенді қоспалар олар мемлекеттік тіркеуден өту керек. Тіркеу болмаса, оны алуға, сатуға және таратуға болмайды. Қауіпті, өте қауіпті. Ал медицина саласындағы сарапшы Расул Дүйсенов әртүрлі биоқоспаларды қолданудың салдары аурудың асқынуына әкелуі мүмкін дейді. Өйткені кейбір биологиялық қоспаларда дәрумендердің көлемі шектен тыс болуы мүмкін. Оның соңы бауырдың жұмысына әсер етіп, тіпті онкологиялық аурулардың пайда болуына әкеп соғатынын ескертеді. Сондықтан Денсаулық сақтау министрлігі биологиялық белсенді қоспаларды қолдану жүйесін бір ретке келтіретін кез келді дейді. С точки зрения режима. Белсенді қоспаларды сатуға тыйым салу да мәселені шешпейді. Өйткені ол жасырын нарықта жүре береді. Бірақ ең басты міндет ол қоспалар әркімнің қолында болмау керек. Меніңше тек арнай мамандар ғана халыққа бұл қызметті көрсете алуы қажет. Белсенді қоспаларды оңды-солды қолданудың себебі бұл салада халықтың медициналық сауаттылығы таяз дейді сарапшы. Ал оны арттыру үшін көпшілік арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек деген пікірде. Сонда ғана азаматтар пайдалы мен зиянын айыра алатын жағдайға жетеді дейді. Руслан Жасұланұлы, Асар Ерболан, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Жаңа медиа дәстүрлі бұқаралық ақпарат құралдарына лайықты бәсекелес бола алады. Тіпті кейбір көрсеткіштер бойынша алға шығып үлгерді дейді New Media Forum қатысушылары. Пікірлерінше, қазір әлеуметтік желілер мен YouTube арналары тартымды контент ұсынуға қауқарлы. Бастысы еркіндік бар. Бірақ онлайн платформаларға қатысты барлық заң талаптары орындалу керек. Яғни блогерлер әр жарнамасын таңбалап, тиісті салығын төлеуге міндетті. New Media форумы танымал отандық және шетелдік 30-дан астам сарапшының басын қосып отыр. Бұл алаңда әлеуметтік желілер мен YouTube платформасында мыңдаған, миллиондаған оқырманы бар блогерлер заманауи сын-қатерлердің қоғамға әсерін талқылап пікір алмасады. Мәселен, алғашқы сессия TikTok платформасының өзектілігіне арналған. Әрине, бұл тақырып біздің елдің азаматтары үшін айтарлықтай маңызды бола қоймауы мүмкін, себебі Қазақстанда әлеуметтік желілерді қолдануға шектеу жоқ.
Дәстүрлі медиада және де жаңа медиада бренд жасау. Яғни алыс шетелдегі әріптестерді алатын болсақ, әлеуметтік желіде белгілі бір контентті бренд жасай отырып, әлеуметтік желіден тыс шығып жатады олар. Яғни бұның барлығы консалтингтік қызметтер. Біздің елде бұл әлі де даму үстінде. Ал ютубер Ербол Сейілханның айтуынша, жаңа медиа дәстүрлі баққа бәсекелес бола алады. Тіпті қазірдің өзінде кейбір көрсеткіштер бойынша алда тұр. Өйткені қазір контентті онлайн көре салған әлдеқайда тиімдірек, әрі смартфон да кез келген кісінің қалтасында жүреді. Бір жағынан бұрын баққа ұсынылатын жарнамалардың көп бөлігі әлеуметтік желілерге беріліп жатыр. Сол үшін әрбір блогер оқырман алдында жауапкершілігі барын ұмытпағаны жөн. Жаңа медиа өкілдері заңға бағынбайды. Олар өз алдымен дами береді деген әңгімеде болмау тиіс. Өйткені бұл жерде ақпаратты қауіпсіздік мәселесі де тұр. Сондықтан бұл жерде де жаңа медиа өкілдері дәстүрлі медиа бағынатын заңдарға да бағынып, соны ұстауы тиіс. Сондай-ақ Ербол Сейілхан мемлекет қаржыландырмайтын YouTube арналар Қазақстанда азаматтық журналистиканың қалыптасуын әсер етті деп санайды. Ал ол өз кезегінде ақпарат саясатында бақылау күшейгеніне әкеліп отыр. Журналист Абай Сейфулла жаңа медианың тартымдылығы еркіндігінде дейді. Пікірінше, сөз де, формат та, жанр да еркін. Ол жауапкершілікті арттырады. Сіздің әлеуметтік желіде бақта не жазатыныңыз, жазар кезде шындықты жазып жатырсыз ба, әлде өзіңіздің ойдан құрастырып жаздыңыз ба, оның барлығына жауапкершілік бар екенін ұқтыру деп ойлаймын. Дегенмен де шектеулер көбейіп жатқанын жоққа шығара алмаймыз. Онлайн платформалар туралы заң жобасын әзірлеуге тікелей қатысқан депутат Айдос Сарым ешқандай шектеу болмайды деді. Басты заңда көзделген талаптар орындалса жеткілікті. Бұл бірізге түсіру жүйелі, өйткені киберқылмыстардың басым бөлігі дәл осы әлеуметтік желілердің көмегімен жасалады. Блогерлерде заң міндеттеген норманы толық орындауға әзірміз дейді. Нұрболат Жаңабекұлы, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы. Қазақстанның төрт қаласында ұйымдастырылған Open Air музыкалық фестивалі өз мәресіне жетті. Халықтың қолдауымен ашық аспан астында өткен концерттерді мыңдаған көрермен тамашалады. Биыл Ақтөбе қаласында бастау алып, Ақтауда аяқталған айтулы мәдени оқиға несімен ерекшеленді? Классикалық музыка кештері енді дәстүрге айнала ма? Бұл туралы 100 жыл халықпен бірге бағдарламасында әріптесім Айдана Мейрамбайқызы тарқатып айтып береді. Қайырлы кеш, биыл халық өзінің 100 жылдық мерейтойына орай қоғамдық маңызы бар әлеуметтік мәдени мақсаттағы іс-шараларды жүзеге асыруға бағытталған 100 игі сауқымды акциясын іске қосқан болатын. Осындай бастамалардың бірі сүйікті қаламыздың жазғы әуені атты ашық аспан астындағы концерттер сериясын өткізу. Өткен жылы мұндай өнер фестивалі Алматыда ұйымдастырылып, көптеген көрермен жоғары бағасын берген еді. Сондықтан қаржы ұйымы өзінің мерейтойына орай шараның ауқымын кеңейтуді ұйғарды. Яғни тек Алматы тұрғындары мен қонақтарына ғана емес, биыл Ақтөбе, Семей және Ақтау халқына да асқақ өнермен сусындауға мүмкіндік сыйлады. Ашық аспан астындағы концерттер тамыздың 25-сінде басталып, 9-шы қыркүйекке дейін жалғасты. Шараға шамамен 20 мыңнан астам көрермен қатысты. Концерттер төрт қалада да екі күннен ұйымдастырылды және барлық келушілер үшін тегін болды. Шараның өтуіне ұйытқы болған халық кеш аясында ерекше акция өткізді. Яғни тұрғындарға банк қосымшасы арқылы не бәрі бір теңгеге кофе немесе балмұздақ сатып алуға мүмкіндік жасады. Осылайша алаңға жиналған жұртшылық классикалық музыка жауқарларын тыңдап, кофе ішіп көңілгүйлерін көтерді. Сонымен сүйікті қаламыздың жазға өен атты концерттерге халық қандай баға берді, оны сюжеттен көрейік. Семейде Open Air концерті 1-2 қыркүйек күндері орталық алаңда өтті. Бұл күндері банк өкілдері келген қонақтарды тосын сыймен күтіп алды. Тұрғындарға халық қосымшасы арқылы небәрі бір теңгеге балмұздақ сатып алу мүмкіндігі жасалды. Сүйікті қаламыз Семейдің жазғы әуені атты фестивалі біздің қаланың тұрғындарына, қонақтарына тамаша көңіл күй, жақсы музыкалық сезім сыйлайды деп үміттенеміз. Ұйымдастырушылардың бұл үміті ақталған сыңайлы, өйткені фестиваль қонақтары еліміздің жетекші театрларының солистерінің орындауындағы ең танымал туындыларды тыңдап, ерекше әсерге бөленгендерін айтты. Әсіресе белгілі композитор, қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арналған кеш семейліктерді бейжай қалдырмады. Алдынан естігеміз концерт болады. Сол үшін келдік. Шәмшінің әндерін сондай жақсы көреміз. Керемет жақсы өтіп жатыр. Жерек болса тіпті жақсы.
Özümüz zeynetkermiz. Osılay demalıp, kelgende bir kırşın kandırıp, kulağımızın jaksa əsir alıp oturmuz. Biz özümüzden Abay Teatrının anşileri, öte ataqtarı, joğarı dərəcədəgi anşilerimizdin anın tındap, öte köngülümüz öte joğarı dərəcədə boğup otur. Burunlu eski anşilerdi, osılay kalabalarla arlap, jazdı günü koydusa, jaksa o, halıp bet. Bırak beni gösterim, bol uşaqlar, bu baş hemşin mekanı bilmeyin. Sonunda bana osulay, konsert bulduysa bana bol uşaq, atalarım bile bir öğüt bunun gayesi, atalarım. Алақтаудағы концерт 8-9 қыркүйек күндері Қарт Каспийдің жағалауында ұйымдастырылды. Сүйікті қаладағы жаз музыкасының қорытынды кешіне келушілер көп болды. Талантты музыканттар орындаған классикалық музыка тыңдаушыларды қуантты. Қонақтар скрипка, фортепиано және басқа да аспаптар үйлескен әдемі композицияларды тыңдап, құлақ құрышын қандырды. Біз негізі мына осы Шәмші Қалдаяқтың әнімен өскеміз, керемет ұнайды бізге. Керемет, Ақтауды көріп, Каспийді көріп, бірінші рет келіп отырмыз бүйерге. Өте қуаныштымыз, керемет. Халық банкінің қызметкерлеріне өте рахметімді айтамын. Шәмшінің әндерін біз сүйіп тыңдаймыз, концерт көруге келіп отырмыз. Рахмет Халық банкке. Осындай оркестрмен сонша астанамыздан келіп, осындай концерт беріп атқанына ризамыз. Концертте өнер көрсеткен әртістер мұндай мүмкіндік жасаған үшін халыққа алғыстарын жаудырды. Айтуларынша, шара көрерменге рухани азық болады. Халыққа біріншіден осылай мәдениетке қолдау беріп, қолдау білдіріп, бізді қолдап жатқаны ол көңілді қуантады. Біз әрине осындай концерттер көп болса екен дейміз. Халыққа тәлім-тәрбие беретін, рухани азық беретін. Сол себепті Халыққа көп рахмет. Ал банк өкілдері мұндай концерттер тыңдарманның эстетикалық талғамын дамытады және фестивальдің барлық қонақтарына есте қаларлық естеліктер сыйлайды дейді. Все фестивали во всех регионах. Барлық өңірде ұйымдастырған концерттеріміз аншлагпен өтті десек артық емес, өйткені әр қаланың тұрғындары, қонақтары концертке 2 күн қатарынан келіп, қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың әндерін, классикалық музыканы сүйіспеншілікпен тыңдады. Мұндай концертті өткізудегі мақсатымыз классикалық музыкаға назар аударту және жас буынның талғамын тәрбиелеу. Айта кетсек, 4 қалада өткен концерттің бағдарламасы бірдей болды. Бірінші күні аса көрнекті композитор Шәмші Қалдаяқовтың шығармалары орындалды. Екінші күн әлемдік классикалық музыка жауһарларына арналды. Қаржы ұйымының өкілдері келер жылы да мұндай айтулы шараны өткізуді қарастырамыз дейді. Әзірге айтпағым осы, сау болыңыздар.